ал батыс Қазақстанда мал ұрлығы өршіп тұр. Әсіресе Жаңақала ауданындағы ахуал нашар. Қылмыстың ашылуы да бәсең, ұрылар ұсталмайды, тергеу тиянақсыз деп шағымданады тұрғындар. Күні кеше ғана президент Қасым-Жомарт Тоқаев барымташылар туралы министрліктің алқа мәжілісінде баса айтқан болатын, мүмкін енді жағдай түзелер. Осы өңірдегі тілшіміз Ардақ Мұратқызы малынан айырылған тұрғындармен кездесті. Рафаэль Абдулиннің 2 жылқысын белгісіз біреулер далада атып, сойып алып кеткен. 3 ай өтсе де ұрылар ұсталмады. Оңшен деген газопроводтың трассасының бойына 2 бас пен терісін лақтырып кеткен. Ені біздікі болып шықты. Сонан жігіттер WhatsApp пен фотоға түсіріп салып, бізге артынан біздер милицияны алып барып, тергеу жүріп, хабар жоқ пока. Табылмайды. Жүйен ұстап қалған жан бір бұл емес. Жаңақала ауданында жыл басынан бері 9 мал ұрлығы тіркелген. Жаңақала малдаудан, әрі нулы сулы жер. Әдетте ұрылар өз қылмысын осындай жерлерде жасырады. Ауыл маңында малды сойып алып, оның бас сыйраған осындай қамыстың ішіне лақтырып кетеді екен. Тұрғындар қылмыс ашылмайды деп қынжылады. Жұрттың шығыны миллиондап саналады. Бір ай жеті күн болды енді үйірдегі. Айғырымды жоқ болып кетті. Енді не масқара енді мынау енді. Азынша малмен күнелтіп отқан адамдарымыз енді. Жылда болып тұрады осындай енді. Жылда. Тіпті біреуінің де іші ашылмайды. Аудан бойынша жалпы жағдай деген өте нашар. Ішінен таңдап көбіне айғырын атып тұр. Жақсы семіз биелер болса соларды атып тұр. Былтыр күзде сиырларды да атып кеткен, нелер болды солай атып алып кеткен. Даладан көршілес біздің Маштексай деген ауыл округында былтыр жаздан бері қарай ауылдың тұрғындарынан 80 бас мал жоқ болды. Тәртіп сақшылары бұлай ойламайды. Былтыр ауданда 26 мал ұрлығы тіркеліп, оның 16-сы ашылған. Ұрлықтың бас себебі малдың қараусыз қалуында деп халықты кінәлайды. Бір факт мына ірі қара ұрлығы бойынша қылмыс ашылды. Енді қалған 7 мал ұрлықтары бойынша онымен жедел іс-шаралар жүргізіліп жатыр. Проблемалардың бірі осы халық мал бағынымен ұйымдастырмайды. Жем шөп дайындамайды жылқы малдарына. Мана сол себепті малдар өз бағытына кетіп, сондай қиындықтар туғызады. Жалпы өңірде былтыр 397 мал ұрлығы тіркелген, оның 56% ғана ашылған. Құзырлы орган малға GPS трекер тағу қажеттігін айтады, бірақ бұл да жеткіліксіз. Қазір мал ұрлығы орташадан қылмыстың ауыр түріне ауыстырылған, дегенмен ұрылар айылын жияр емес. Ардақ Мұратқызы, Қайырбек Ерболатұлы, ұлттық арна, Батыс Қазақстан облысынан.